Наша организация занимается. Біздің ұйым өртке қарсы жүйені орнатумен айналысады. Олар автоматты түрде өрт сөндіретін су, газ, ұнтақ, аэрозоль жүйелері және автоматты өрт пен күзет дабылын монтаждайды. Сондай-ақ, біз бұл жүйелерді жобалаймыз. Біз Қазақстан Республикасы әуежайларының ірі терминалдарын, сауда орталықтарын, бірінші және екінші деңгейлі банктерді жобаладық. Және техникалық қызмет көрсетуді пайдалану саласымен айналысамыз. Яғни, біздің компания әр жобаны орнату мен пайдалануды басынан бастап, аяғына дейін өзі жүргізеді. Бұл салада мол тәжірибеміз бар. Біз техникалық шешімдердің тиімді, тиімсіз жақтарын білеміз. Бұл өте маңызды. Біздің ұйымның басты мақсаты адам өмірін құтқарып, кез келген уақытта жұмыс істеп, өрт сөндіруді қамтамасыз ететін, әттеген айы болмайтын жобаларды жасау. Бұл үлкен еңбек. Соңғы 5 жылда саланың үздігі ретінде бізге берілген медальді иеленіп келеміз. Ал 2021 жылы бізге Қазақстан Республикасында жетістікке жеткен экономикалық бағыттағы өз саласының үздігі ретінде құрмет медалі берілді. Яғни, көп жұмыстар атқарылды және ол бағаланады. Біздің отбасымыз өрт сөндірушілер әулеті. Әулетіміздің үлкені менің әкем Рау Петр Иванович. Ол кәсіби өрт сөндіруші. Әкем зейнетке шықса да өмірін азаматтық қорғау саласын дамытуға арнауды жөн көрді. Серіктестерімен компания ашты. Олар алғашқылардың бірі болып өрт сөндіру жүйесімен айналса бастады. Мен де жанында болдым. Бұл мені де қатты қызықтырды. Білесіз бе, егер де жұмыстың түпкі мақсаты адамдарды қорғауға, олардың өмірін сақтап қалуға бағытталса, онда ерекше сезімге бөленесің. Әкем әрдайым өрт сөндірумен айналысқан. Ол әрқашан адам өмірінің құндылығы жайлы айтатын. Біздің жұмысымыз қауіпсіздік жүйесін құру болғандықтан, ол да әрқашан адам өмірімен байланысты. Ата заңға сәйкес адам өмірі ең жоғары құндылық. Оның қауіпсіздігі негізгі фактор. Егер заңда көрсетілмеген болса да, бәрі адам үшін, оның қауіпсіздігі үшін жасалуы керек, олардың өмірі үшін. Адам өмірі деген не? Өздеріңіз білетіндей, біз жазушының айтуынша, адам өмірі бүкіл мемлекеттің тарихынан әлдеқайда қызықты. Яғни, біз әрқайсымыз өзіндік ішкі әлемі бар үлкен ғаламбыз. Әрқайсымыздың отбасымыз бар, сондықтан мемлекеттің қауіпсіздігі маңызды. Менің үлкен отбасым, 4 балам, сүйікті жарым бар. Кез келген адам үшін отбасы ең басты құндылық. Мен үшін де солай. Менің балам бірінші сыныпқа барды. Компьютері, электронды, тақталары, жаңа парталары бар мектепте оқиды. Біз оқыған кезде мүлдем басқаша болатын. Мұндай жағдайды біз тек армандай алатынбыз. Менің түсінігімдегі тәуелсіздік бұл мемлекеттің басқа елге жаутаңдамай, ішкі саяси жүйелерге ғана тәуелді болуы. Біз барлық мәселелерімізді өз бетімізше шеше аламыз. Менің ойымша біздің елде мұндай мүмкіндік бар. 100% болмаса да 99% бар. Біз әрқашан қауіпсіздік саласында шектеу жоқ дейміз. Мен оны әрдайым қалаймын. Көп нәрсе ойдағыдай бола бермейді. Менің арманым аспанымыздың әрқашан ашық болуы. Және адамдардың денінің саулығы. Бәрі жақсы болса деймін, бұл ең үлкен арманым. Все было хорошо. Это самая большая мечта.